Шығыс Қазақстанда жағдай тұрақталып келеді, дегенмен жаңбыр жауып, сел жүру қаупі де жоқ емес дейді мамандар. Өңірдегі ахуалды білмекке облыстық төтенше жағдайлар департаменті басқарма бастығы Арман Наурызбаевпен байланысқа шықтық. Арман мырза, амансыз ба, бізді естіп тұрсыз ба? Сәлеметсіз, жақсы естіп тұрмын сіздерді. Қазір облыста жағдай қалай? Қазгидрометтің хабарлауынша бүгін ертең жаңбыр жауат, су деңгейі көтерілет деген болжам айтылған еді. Осыған байланысты қауіп болады деген аймақтар бар ма? Қазіргі кезде шығыс қазақстан бойынша қауіп қатері жоқ. Гидробюллетен бойынша қарап отырамыз, судың деңгейін бақылауда. Қазіргі кезде бізде мобильдік топтар жұмыс істеп жатыр. Судың бойында орналасқан ауылдар мен үйлердің бақылауда отырып, бізде қарап отырмыз. Және судың бойында орналасқан жер үйлердің бойында жағажайды толықтату жұмыстары аяқталды. Жалпы өңірде қауіп сейілді деп айтуға келеді ме? Қазір кезде қауіп жоқ, бәрі бақылауда, оны айтқанындай. Біздің Кастель защита қауіп бар аймақтарға шығып, бәрін бақылауда ұстап отырады. Қазір кезде қауіп жоқ деп айтуға болады. Ал таулы аймақтардағы жағдай қалай? Таулы аймақтарда қазір бізде қар бізде 10-15% құрайды, бірақ та ол жоғары таудардың биіктерінде ғана. Судың деңгейі нормадан төмен, оның бәрін бақылауда ұстап отырамын. Жедел штаб бізде тәулік бойы жұмыс істейді, содардың анализдарымен бойынша қарап отырмыз. Біз оның санаған есептеген болжамымыз бойынша судың деңгейін пигі өтті. Арман мырза, жалпы өзіңізге мәлім, батыс аймағында тасқынның бір себебі Ресейден келген мол судың себебінен де болды. Жалпы дәл қазіргі таңда сіздер жақта, яғни Шығыс Қазақстанда Ресейден келетін Шығыс Қазақстанға қауіп жоқ па? Судың деңгейі қалай ол жақта келе жатқан? Ол жақта мамандармен хабарласып отырсыздар ма? Қазіргі кезде бізде Ресейден келетін су қауіпі жоқ. Олардың мамандарымен сөйлесіп отырамыз және бізде гидропосттар бар судың бойында, содардың цифрадары бойынша біз соны бақылауда ұстап отырамыз. Әрбір өзгерген деңгейі өзгерген цифраға сразу болжам сразу реагируем. Осыған дейін бірнеше жолды су алған еді, қазір жолдардағы жалпы жағдай қалай, барлығы қалпына келді ме? Жолдардың бәрі ашық тұр, жолдардың бәрі жұмыстары аяқталды. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Бізбен байланыста болған Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті басқарма бастығы Арман Наурызбаев болды.